Бүгін елдің бірқатар өңірінде ауа райы тұрақсыз болады. Қазгидромет мәліметінше республиканың батысында күн күркіреп, жаңбыр жауы мүмкін, ал оңтүстік аймақтарда шаңды дауыл күтіледі. Шығыста ауа температурасы 38 градусқа дейін ыстық болады. Алматы мен Астанада өткінші жаңбыр жауы ықтимал. Сондай-ақ Түркістан, Жамбыл, Қостанай, Қызылорда және Ұлытау облыстарында өрт қаупі сақталады, дейді синоптиктер.